Абайдың Жидебай бөрілі мемлекеттік тарихи, мәдени және әдеби мемориалды қорық музейінде мақсұтым тіл ұстартып, өнер шашпағатты әдеби танымдық шара ұйымдастырылды. Кеш барысында шағын орталықтар мен бала бақшалардың тәрбиеленушілері мен тәрбиешілері ұлы ақынның өлеңдерін жатқа айтып, өз өнерлерін көрсетті. Шара Абайдың туған күніне орайластырылған. Қаламызда 4 жылдан бері бала бақшалардың тәрбиеленушілері арасында сәуір айында Абай өлеңдерін жатқа айтудан байқау ұйымдастырылады. Биыл ұлы ақынның туған күніне орай тұңғыш рет мектепке дейінгі білім мекемелері тәрбиешілері мен тәрбиеленушілері арасында мақсұтым тіл ұстартып, өнер шашпағатты әдеби танымдық шара өтті. Бұндағы бір ерекшелік биыл 1899 жылы ұлы ақынымыздың шыққан өлеңдеріне 120 жыл толып отыр. Сол 120 жыл толып отырған өлеңдерін, оның ішінде жаңағы «Есіңде барма жас күнің», «Дүтбайға», «Сүйсін алмадым», «Сүймедім», «Лермонтовтан жартас», тағы басқа аудармалар бар өлеңдерді осы әдеби танымдық шарада тәрбиешілер жатқа айтатын болады. Шараға 8 бала бақшадан жалпы саны 20-ға жуық сайыскер қатысты. Олар хакімнің қара сөздерін, өлеңдерін оқып, әндерін шырқады. Байқауға қатысушылардың бірі Сұлтан Сартаев, Айналайын бала бақшасының тәрбиеленушісі. Ол Абайдың 18 өлеңін жатқа біледі. Жүгірте ойын алсам үлкі қымбат, өзін түрлі нәрсе ойысын несін ба? Алсам жаған күлмейтін, сұм күлігін, ет алсам ойды. Біздің балабақшамызда осы Абайдың өлеңдерін насихаттау қолға алынған, жыл сайын осы Абай мұражайы ұйымдастырған байқауларға қатысып тұрамыз. Балаларымыздың барлығы Абайдың өлеңдерін, әндерін жатқа біледі деп айтсам да болады. Атап өтерлігі, ұлы хакімнің туған күніне орай мұражайда 10 күндік ұйымдастырылған. Оның аясында Абайдың өмірі мен шығармашылығына қатысты бұрын көпшілік назарына ұсынылмаған естеліктер мен қолжазбалар қойылған көрме өтті. Шараға қатысушылардың барлығы музейдің алғыс хатымен марапатталып, мәдени мекемеде шығарылатын баспа өнімдері табыс етілді. Рысқұл Мадвасова, Маржан Нұрышева, Ернұр Қалелов, Семей телеарнасы.